Селем алейкум, урметли сәржелер, бу UATV студияда Украина хабарлары бүгін июльнің 12-сі жумақшымы күні. Украина Русия иштирак эткен умум Авропалы лейхаларга кол тутмажага акында Брюссельде Альянс саммитінде президент Петро Порошенко НАТОнын баш кетиби Йенс Столтенберг иле ортақ брифингте хабар айтты. Bunun ile Petro Poroshenko Киевнің НАТО азасы олмақ мемлекет интулуваны ана ясада пекетмек ниятыны білдірді. Мудафа асасында ислатлар эсас вазифесі 2020 сенесіне қадар альянс критерийлеріне уймақтыр. Ознев бетінен альянс баш кетібі НАТО Украинаға қол тұтмақ девам етежігіні қайдетті. And we strongly condemn Russia's illegal annexation of Crimea. Rusya tarafından kanunsuz Kırım işgalini katiyen takbih edemiz. Ukraynada şarkında vaziyet ciddi hala. Ateşni toxtatuf rejiminin daimi bozuluvının. Barışık yolunda tek Minsk anlaşmaları kala. Öz başına alıngan mecburiyetlerini iki tarafda eda etmek gerek. Rusya Ukraynadan öz ordularını çıkarıp cenkçilerge yardımını toxtatmak gerek. Альянс kapıları açık olacağına işanamız ve Ukrayna hazır olgan vaktında Альянс hazır olur. NATO'ga girmek izin soramayıq. Bu Ukrayna halkının suveren saylavıdır. Украина Юқары Радасы хаберсіз ғайып олғанларының ұқи статусы ақында қанунны мақұл көрді. Шу жүмледен қанун лейхасы хаберсіз ғайып олған шахыс анламны халқара гуманитар ұқуқи контекстінде белгілей. Бөле шахыслар ве оларының туғанлары үшін ақ пекеті ве оларға имае тув бере. Бұның еле лав ариза беровден башлап, қыдырма тоқтатылуына қадар қыдырув процедурасы ақындадыр. Адамларының қыдырувынен махсус яратылған комиссия ұғырашаджақ. Бұндан ғайры екене регистрді құрыладжақ. Селелі чатышма вазиятынды бұвесіқа сон дәрежеде мұйым олғаныны лейха муэлифлері қайдеті. Херсон велиетінде Украина телекөсізлік қызметі Русия тарафындан Қырым илжғалына ярдым еткен işgalciler cinayetдешіні якалады. Бұны муэссесе модбуат қызметі білдірді. 2014 сенесі әркек ярымадада кечірілген референдум тешкілінде иштирак еткен еді. Канун қаройжылар тынтуф еткен вақытта Русия мүкафатларыны Русия ватандашы паспортыны ве қол гранатасыны тұтып алды. Мысырда матрух Александрия yolunda автобус ve yük машина çarpışığı neticesinde 8 insan helak oldu. 27'si yaralandı. Bunun hakkında yerli poliste haber etildi. Aldın malumatқа ko'ra yol kazası автобус айдавчысы тезлігіні артырғаны себебінден олды. Бұның үшін айдавчы керек кебі айдап оламады ве қаршы yolаққа шықты. О ерде автобус юк машинасына барып урды ве авдарылды. Қаза олған ерде кемлер ве қанун қорчалайжы қызметлер чалыша, яраланған инсанлар хастаханеге алып барылды. Полис қаза тақиқатынен оғраша. Японияда сув ташқыны нәтижесінде әләк олғанларының сайысы 200-ден зияде инсанға артты. Бұның ақында Reuters хабар етті. 100-бенден зияде инсан евлераны қалдарды, 10-бенге қадар инсанны құртарыжылар сығанаққа алып барды. Японияда күчлі яғмур себебінден өзенлер ташты. Соқақларны, yollarны сув басты, евлер виран етілді. Демир yol әрекеті тоқтатылды, құртарыжы әмелиятында 75 bin insan iştirak etti. CNN yazganına ko'ra, ölçüsünde bu Yaponiyada 2011 senesi bayırda olgan tsunami'den son en büyük tabiat afetidir. Tsunami neticesinde o vakit Fukushima 1 atom elektrik stansiyasında kaza olgan edi. Украина 36 русны Украин саяси мобюслеріне деніштірмек теклифіне Русияның ресми жевабыны беклей. Бұл суалны Украин тарафы кеченлері Минскте уч тарафлама контакт группасының отырышында көтерді. Жевапны елінің 25-не қадар музыкерелерінің кележе қысмында алмақ үміт еті. Бұны Киев Temsilcisi Irina Gerashchenko bildirdi. Onun sözlerine göre Ukrayna tarafı Ukrayna ve Rusya Federasyası prezidentler arasında Ukrayna mobüslerini ziyaret etmek için dair anlaşmalarını Rusya bozganını hatırlattı. Kiev ombudsmanlar iştirakıyla kontakt gruppasının ken oturuşunu teşebbüsçisi olganını kaydetti.
Кырым татар милли арекеті ветераны Виджия Кашка олюмынян бағлы малюматны Русия тақиқат комитеті гезли тута. Бұның ақында ЮАТВге истиқлялей тақиқат кечерілген адвокат Николай Полозов білдірді. Оның сөзлеріне көре Русия қанун қорчалайчылары әки махкеметті биет экспертизаны кечерді. Ама нәтижелері аляда белі дегел. Бұдан еле 2 ай evvel işgal etilgen Қырымда Кашка олюмынян бағлы жинайы ішні ачма қырет еткенлеріні қайдетті. Российские власти максимально препятствуют восстановлению истины. Русия киметі ақиқат билин мемін мәне алар еті. Окуне эписі фигурантларны тұтып алған полис хадимлер қабаатны орты. Яқаланув пек шидетлі еді. Эсли башлы инсанлар олғаны ич түшіндеділер. Видеокамералар язылары белгесіз формада олған инсанлар тарафындан тұтып алынды. 2017 сенесі Русия кувветчилері 4 Қырым татараны тутуп алды. Санки олар Түркия ватандашындан жарарлық еткенлері үшін. О вақыт Қырым татар милли арекеті ветераны Виджия Кашка алы фена айды. О хастаханеге кеткен вақытта ажелі ярдымның машинасында кечінді. Қырымуқтар Жүмхуриетінің прокуратурасы қадын олымыны аселет адам өлдіріві деп тақиқ еті. Тұтып алынған Асан Чапух, Казим Аметов, Бегерті Герменджеве, Руслан Трубач үшін Қырым махкемеджелері тевқи вақтына енді бір қачкере ұзатты. Сонки сефер июль 15-не қадар. Бүгін есен невбеттікі махкеме отырышы олажақ. Урметлі серджелер, бұл дақиқаға бұл сонки хаберіміз әдіда дачо хаберлерні сізлер UATV.ua сайтымызда көре білесіңіз. UATV или олыңыз сағлықнен қалыңыз көрішкенже.